Ақтөбеліктер төмен бағада ет алды. Бұған себеп Қарғалы ауданының ауыл шаруашылығы бөлімі ұйымдастырған жәрмеңке. Табыс базарында өткен жәрмеңкеде ауыл аманаты жобасы арқылы іс бастаған жаңа кәсіпкерлер де өнімін саудалады. Қарғалы картобымен танымал, дақылдарға да бай. Қарғалылық агроқұрылымдардың бірі 1 килограмм картопты небәрі 85 теңгеден сатты. Тұрғындар таласа алды, ал ауыл аманаты жобасының қатысушылары негізінен сүт және құс етін сөреге қойды. Ауыл аманаты алдым, ақша алдым, қаздар алдым, тауықтар алдым, қазір өсіріп отырмын. Осы 9 жылдан бері сүт өнімдерін сатам, ярмаркеге келіп жүргеніме 9 жыл болды уже. Сол бәрі жақсы өсіп отыр. Жаңа жұмыртқалар әкелдім, сол тауықтар, бәрін қаздар, бәрін әкеліп тұрамын, ярмарка болған сайын. Бадамшаға тоже барып тұрамын, постоянно ярмаркеге. Сол натуральный сүт. Сүттерді 500-ден сатам. 1,5 литрліктерін. Литрі 300-ден, жұмыртқалар 500-ден. 10 штука. Қаздарды 15-ден сатып отырым, килограмы 3000-нан. Тауықтар килограмы 1,5-нан 2000-нан сатамыз. Жақсы қазір 150 тауық алдым. Бәрі өсіп жатыр. Көбі жәрмеңкеге ет пен сүт өнімдері үшін келді. Бал іздеп келгендер де баршылық. Қарғалылық шаруалардың өнімдері қоспасыз, таза болады дейді мамандар. Өнімдерді жеткілікті мөлшерде әкеледі. Бүгінгі күні ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне Қарғалы ауданы бойынша 900 килограмм жылқы еті, 1 тонна 260 килограмм сиыр еті, 300 килограмм қой еті, 1,5 тонна құс еті, 10 мың жұмыртқа, сүт өнімдері, ара балы, тағы да бөтен ауыл шаруашылық өнімдері ұсынылды. Халық жақсы келіп алып жатыр, ет жақсы өтіп жатыр, халық та арза, сатушы да арза. Жылқы етінің келісі 2300, сиыр, қой етінің келісі 2200 теңгеден сатылды. Нұрбол Жауынбаев, Николай Сырбов, Досжан Жасұлан, Ақтөбе телеарнасы.